Достар, сіздермен бірге мистер Ера. Я, бүгін біз Майнкрафттан, достар, шейдермен ойнайтын боламыз. Я, достар, қазір бізге мистер Нұрқызы кіретін болады. Я, Нұрқызы? Йо. Достар, Нұрқызы кіреді. Достар, сіздерге айтып қояйын алдын ала, достар. Бұл не Майнкрафт лагать етпе, лагать етіп жатса, достар. Бұл шейдер деп аталады, достар. Осылайына шейдер қостым, достар. Қараңыздаршы, мына ағашты, достар. Мә. Мә, достар, қараңыздаршы. Мына шейдерді қараңыздаршы, достар. Мә. Ырза болдым, достар, мына шейдерға. Бір жаманы шейдерлардың барлығында түнде қиын болады, достар. Так, сразу біз ағашты дала берейік. Достар, бұл біздің выживаниямыз болады, достар. Ең алдымен выживание басталып жатыр. Достар, егер де сіздер маған тіркеліңіздер, тіркелмесеңіздер, достар, пс, қандайсыздар екенсіздер, жазылады, егер де дауысым Я, достар, бұл өз сондай, достар, в общем. Дауысы қатты естіп тыңдаңыздар, достар. Дауысы қатты естіп тыңдаңыздар. Әйтпесе мен оны жай айттым, достар. В общем, достар, сіздерге бұл Майнкрафттан неғып выживание түсіріп жатыр десеңіздер, достар. Мен, достар, осылайынан выживание түсіргім келіп кетті. Мә, достар, жаман. Достар, мына Р, У, О, қызы Джокер деп қояйық. Достар, ема! Ма, аты қызық болсын. Нұрдал! Нұр, У, О! В общем, қазір дауысың қаттырақ шығар. Достар, сіздерге естіліп жатса. В общем, дауысың қатты шығардың ба? Айтшы, сөйлеші ал. Сәлем, достар, сіздермен болған Мистер Ера. Е, айтып қояйын, осы Нұрқызының, достар, каналы шығады. Егер де, достар, сіздер лайктарыңызды баспасаңыздар, достар, ол каналын шығармайды. Достар, сіздерге айтып қояйын алдын ала. Қойшыбай Балгерім деген канал бар, достар. Соған тіркеліп кетіңіздер, ПЖ, достар. Егер де сіздер лайктарыңызды баспасаңыздар, достар, менің каналыма тіркеліңіздер, достар. Хотя бір тіркеліп кетіңіздер, достар. В общем, мен сіздерге интроларды көрсетемін. В общем, бүкіл нәрселерді көрсетемін, достар, сіздерге. Ал егер сіздер маған тіркелмесеңіздер, мен сіздерге не көрсетемін, достар? Соны айтыңыздаршы маған. В общем, бүйтіп ұстап жүре аласың ба? Бүйтіп ұстап жүре алмайды екенсің, достар. Бопты, біз онда ағаш сындырып алайық. Сразу 1, 2, 3. Достар, бұл не үшін сразу 3 ағаш сындырды десеңіздер, достар, мен сразу мынамен сындырғым келеді. Өйткені, достар, осылайынан сындырғанды ұнатамын, тезірек, достар. Кім ұнатпайды, достар, осы Майнкрафтта тез сындыратын заттарды, достар. Егер де сіздер, достар, менің видеомнан қызықты нәрселер, достар, не шығарайын, соны комментарияға жазып кетіңіздер, достар. Егер де сіздерге ұнайтын нәрсе болса, достар, соны комментарияға жазып кетіңіздер. Достар, мен сіздердің қалған нәрселеріңізді істейтін боламын, достар. В общем, кеттік. Так, ең алдымен мынаны сындырамыз, мынаны сындырамыз, достар. Осылайынан өте береміз, өте береміз. Және мынаны сындырамыз, достар. Нормально ма? Нұрқызы, қаяқтасың? Қас кірем. Қас кіресің ба? Жаңа кірген ғой сен, чё-то. В общем, қуып жатыр, иә? Достар, оның телефоны, в общем, қуып жатыр. Егер де сіздерге бұл Майнкрафт ұнап жатыр ма, достар? Біз кеттік былайынан онда. Так, мына жерде бір хлеб істеп алайық, достар. Және бізге ең алдымен мынау керек, достар. Мына, және мынаны, достар. Мә, шейдер дейтін ұрып тұр, достар. Мә, мына шейдерді қараңыздаршы, достар. Мә, көлдің ортасынан келіп тұр. Мә, достар. Мынандай шейдер, достар. Лайктарыңызды бассаңыздаршы, біз сіздерге осындай шейдер қосып отырмық. И то бұл телефоннан, достар. Қалай қатпай отыр, достар? Лайктарыңызды басыңыздар. Ба, ананың түбіне түскім келмей тұр, достар. Бопты, бұл версия, бұл Майнкрафтта, в общем, біз бүгін бұл несінде, достар. Мен бұл да читпен ойнайтын боламын, достар. Бірақ ТП сондай просто. ТП сондай, достар. Мен неғып ондаймен ойнайды десеңіздер, достар, маған қиын болып кетеді. В общем, бұл мә, достар, мен ананың астына түсу керек болыпты маған енді. Көмір, достар. Көмірім түсті. Мә, көмір. Арамысың, осы жерге тұра алмасаң, ой, ма. Ё-ма, ема, шейдер дейтін ұрып тұр, достар. Кетші бар, мен шейдерім жақсы сенікі, міне. Е, пок, е, пок. Мә саған. Ойба, достар. Мынаны қараңыздаршы, мына шейдер көрінбейді ғой, достар. Лайктарыңызды басыңыздаршы. Мә, мына факел дейді. Кәдімгідей жарық қой, достар. Мә, достар. Ё-бай. Естіп отырсыздар ба? А, скелеттің дауысы шығып жатыр, достар. Ма? Вот, достар, сразу мен Нұрқызға істей саламын, достар. Бопты, осы жақтан шығайық. О, сен әлі жүрсің ғой. Достар, лагать етіп жатыр. Кішкене тоқтайық. Бопты, жүріп кеттік. Енді маған не істейін, достар? Енді мен первый очередь, достар, бұл выживанияда біз, достар, бірінші кирка істемейміз, железо кирка істемейміз, достар. А, достар, істей алады екенбіз. Екі заттар істей алады екенбіз. О, так. А, айтпақшы, достар, мына жақта сундук бар. Осы сундуктағы заттарды алып алайық, достар. О. Е, ана сундуктан бір ботинканы алып кете сал, жарай ма? Өзіңе керек болып жатса егер де. Мен саған қатты сөйле, достар, біз Нұрқызының дауысын естімей тұрық, сол себебі достар, қатты сөйлесін ба? Достар, қатты сөйлесін деп жатыр. Так, в общем, біз былайынан кеттік. Мыналарын полный сындырып аламыз, сындырып аламыз, сындырып аламыз, сындырып аламыз. Мына полный сындырып алайық, достар. Бұларға керек жоқ, в общем, ала береді, ала береді, сата береді, өздері еге берсін, достар. Біз бұларды ұрлап кете береміз, достар. В общем, сөйтеміз. В общем, так, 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 так. Сіздерге бұл выживание ұнап жатыр ма? Достар, ұнамаса, білмедім, достар. В общем, достар, ұнамаса, дизлайк басып қойыңыздаршы. Өтінемін, достар. Мен, в общем, осы каналда, мә, ютубта әлі дамымадым, достар. Бірақ 20 подписчик. Достар, осы неде? Ютубта менің каналымды жазса, достар, атын. Ешқайсыңыздан шықпайды, достар. Астынан өтсең де шықпайды, достар. Просто менің каналымда просто қуып тұр, достар. В общем, мыналар қуып тұр, в общем, Нико. Басқаларда бірақ видео, бір подписчик. Ал менікі болса осындай, достар. 10 қырым видеом бар, достар. 20 подписчигім бар. Мысалы, соның өзіне, достар, қалай мен шықпай тұрмын ол жерлерден, достар. Оны түсінбедім. Ай, мәссаған. Нервыңа тиіп кетеді, достар. В общем, тезірек өтейік, былай, былай, былай. Нормально, достар, осы мен Майнкрафттан дами аламын ба, достар? Или Free Fire түсірейін ба, достар? Free Fire'дан сәлем көрсе, сондайларды түсірейін ба? Достар, мен сәлем көрші дейтін Free Fire'дан жақында видеом шығарды. Так, онда, достар, біз мына жерге үй таппаған екен қосатын боламыз, достар. Так, достар, біздің мынандай уже үйді бастап жатырық біз. Салып, достар, жаңа мен ана біз уже үш жүнді істедік, достар. Біз криперге атылдық. Андай мен анаған ТП істедім. В общем, қойдың жүнін қырқып алдық, достар, андай немен өзім қырқып алдым. Атысып жатсың ба уже? Атысып өзі. Ё-моё, ағаш жетпей қалды. Ема. Достар, былайынан қарағанда шейдер қалай, достар? Нұрдәулет, саған шейдер ұнады ма? Ұнады. Неше звездаға бая қалайсың? Ең төмені бір, ал ең жоғарысы бес. Неше звезда? А? Бес па, бір ма? Беске бағалады. Достар, егер де бұл шейдер ұнаса, достар, сіздерге, мына табиғаты, в общем, достар, білмейтін адамдарға осы ұнаса, шейдерді, а? Мен сол жаққа апаршы, үй жақ. А, ТП ма? Міне, осылайынан ТП істетеді. Достар, егер де білмесеңіздер, бері кел. Вообще мен мынаның. Е, өлтіріп қойма малдарды. Бұлар керек бізге. Біліп ал. Әйтпесе сен өлтіре беретін әдетің бар еді. В общем, біз, достар, осы Майнкрафтта дамып жатырық. Ё-моё. Кетші бар. Кешір ұрғаныма. Кешір. Бірақ мен стройка істеп жатқан жеріме кедергі жасадың сен, бала. Төбесін жаппа ең бастысы. Оны березадан жабайын деп жатырмын. Ағаш. А? Ағаш. Ол ағашты қойып қой, сундук істеді. Өзім ағаш ғой. В общем, аппақ ағаштар жинап қойшы, или мынау жете ма? Оның төбесін жабу 60 блок па бірдеңе, а? Менде төртеуі. Аппақ ағаштың ба? Сәл қоңыр. Мынау аппақ ағаштар нормально екен, ә? Қарашы түрлерін, мәссаған, әдемі жарасып тұр ма? Мына үйге бұл, былайша. Төбесін аппақ қылсаң. Опа. Әдемі жарасып тұр, иә, былай? Қарашы. Төбеңе. Төбеңе бір қарасай. Қарадың сен. Неге қарадым ба? Мына былайша әдемі жарасып тұр өз басым. Ох, ағаш жетпей қалды. Мә, плотно жетпей қалды, достар. Вот ағаш, мә. Ой, ондай емес, аппақ ағаш керек маған. Ой, кетіп бар, сәнді болып тұрсың, сен осы сән білмейсің, ә? Достар, осы Нұрдәулет сән білмейді, достар, осы себебі лайктарыңызды басып қойыңыздар. Егер де Нұрдәулеттің дауысы шықпай жатыр ма? Е, дауысын қаттырақ шығаршы, Нұрдәулет. Я, я, деп қатты шығаршы. Кәдімгідей бүйтіп, бүйтіп. Қорбаңдап, қорбаңдап. Томпи болсайшы, в общем. Так, былай, былай. Нормально ау деймін, былай, былай. Е, тауға мініп алмашы. Кетші. Осы тауықтар сразу мініп алады да істеген нәрсеме. Иә да. Адамың шығып кетеді. Ой, мініп алады дағы ұрмасқа амал қалдырмайды. Мал, иә, мал. Еттерді пісірдің ба? Өзімнің бетімді пісірдім. Пісір маған да, қарным ашты. Ой, рахмет. Йо! Мына жақ дейді кәдімгідей ғой, а? Мына істеп қоймасам, ё-моё. Факел істеп қоймасақ. Кімге бар, шқап қолым. Іші қап-қараңғы кәдімгідей. Көрінбейді ғой ана шейдерден. Былай. Вообще көп кішкентай үй болса да әдемі болып тұр ғой мынау, иә? Мына шейдердің арқасы, мә, мына үй дейтін. Зың болып достар. Е, достар, айтпақшы, Робинзон Крузоға, достар, осы шейдерді қосатын болдым, достар. Қосайын ба или қоспай ақ қояйын ба? Нұрдәулет, осы Робинзон Крузоға осы шейдерді қосайын ба? Осы шейдер нормально ма? Достар, сіздер де өйстіп комментарийға бағалап кетіңіздер осы шейдер туралы. Осы мен бұл видеом осы шейдер туралы болды ау деймін. Әдемі болып тұр маған. Жаман қатты ұнап тұр, достар, мына шейдер. Өзім енді Майнкрафтқа бірінші рет шейдер жасап тұрмын енді. Содан шығар, достар, мен қызығып тұрғаным. Үйті біз ешқашан шейдермен ойнап көрмедік, иә, Нұрзо? Иә. Ешқашан шейдермен ойнап көрмедік. Сол себебі бір рет шейдер қосып көрдім, достар. Шейдердің мына нәтижесі осындай болып тұр, достар. Егер де сіздерге ұнаса, лайктарыңызды басыңыздар. В общем, осымен біздің видеомыз аяқталды. Сіздермен болған мистер Ера, достар. Аман сау болыңыздар. Я, достар, бұл видео ұнаса, достар, лайктарыңызды басыңыздар, комментарий жазыңыздар, менің каналыма тіркеліңіздер, сонда Робинзон Крузо 4 шығады. Сіздермен болған мистер Ера.